Я тікелей эфир болғаннан кейін кейде уақытымыз жетпей қалады құрметті көрермен және кеше уәде еткен едік. Бір қатысушының ақиқаты бар және оны ортаға шығарамыз деп. Және бүгін ол ақиқат айтылады. Бірақ ол қатысушы кім? Сол Камилхан бағана. Өзі хабардар ма? Үлгермей қалдым да бағана бір нәрсе айтуға. Жомартты көріп кәдімгідей асабалық қабілеттілігі бар ма дедім да, соған Шерхан айтып кетейін. Шерхан, эфирден кейін кімнен жомарттан үйренесің ғой деймін, асабалық қалай сөйлеу керек, қалай ұстау керек. Бір үнің шықпады ғой, бір асабалық дегеннің бір атың болмаса, бір сөйлегенде де бір асабалықтың дым қатысы жоқ. Деп кенже тақырыпты білден Шерханға бұрып басқа дүниені айтуға тырысып жатыр. Бірақ негізі қатысушының жасырған ақиқаты деп айтамыз ғой. Енді шын мәнінде бұл жерде сұрақ кету керек, қай қатысушы деген. Бірақ енді аталмыш жолмен жүрмей, бірден Айса жан не айтарың бар? Менен ба? Ишенке вроде бы. Енді редакция алқасы қызу жаңағы тексеріс жұмыстарын жүргізетінін білесің ғой. Бүкіл қатысушылар біледі, эфир бітеді, бірақ сендердің жаңағы айтқан өмірбаяндарыңның шын өтіріктерін тексеру біздің міндет. Біздің болғанда редакция алқаның. Айтар ештеңе жоқ па? Айтатын ештеңе жоқ. Енді өткен өміріне қатысты ештеңе айта алмаймыз, өйткені енді айтқан ақиқатыңды тексеріп қана қоямыз. Ал жобаның ішіндегі өмірде ше? Тоже айтатын ештеңе жоқ. Мен түсінбей отырмын негізі қандай. Менде бұрынғы өмірімде көп нәрселер болды. Көп секреттер бар. Бірақ ол не касается деп ойлап отырмын, өйткені мен қазір недавно келдім осы жобаға. Осы жобаға байланысты. Жобаның шарттары қарапайым, иә? Қатысушы. Ешкіммен байланыста болмау керек. Үміткерін күту керек. Жоқ, мен ешкіммен жасырын сөйлеспеу керек. Сіздер маған кішкене подтолчок берсеңіздер, мен түсінем кішкене. Қазір мен түсінбей отырмын. Жоқ, негізі бар ғой мұндай ақиқат. Шындықты мойындау жазаны жеңілдетеді деген дүние. Подтолчок берейік онда. Кеше сағат 9-12 арасында қайда болдың? 9-12 дейін. Ол емес, ол емес. Жоқ, ол емес. Ресторанда болған, иә. Жоқ. Ол емес. Кішкене подтолчок беріңдерші, мен түсінбей отырмын негізі. Шашы бар. Дил бар. Айтарың бар ма? Шахмырза, Дилбар мен Жайықтың айтары жоқ па екен? Бір гүл алып келіп, бір гүл алып кетемін деп. Сол сұрап отырмын ғой. Дилбар, айтарың бар ма? Біз айта береміз бе? Сол айта берші қазір. Жоқ. Қосылам Айса жаңа. Жасыратын секреттерім жоқ. Дилбар қазір айтсаң, қазір өтірік айтатын жер ме, жоқ па? Өтірікті өтірік айтатын жерде айту керек деді ғой, иә? Ретімен айту керек өтірікті деп. Қазір өтірік айтудың реті ме? А, Дилбар? Білмеймін. Егер де бір шындық болса, айтайық. Бәріміз бірге жасыратын нәрсем жоқ. Жоқ. Егер де білмеймін, сіздер білетін бір нәрсе болса, айтуға дайынмын. Біздер білетін бір нәрсе бар ғой, бірақ өзің ақиқатты мойындай аласың ба? Негізі қиын, иә? Адамның жаңағы ақиқатын ортаға шығару үшін міндетті түрде бетіне бетіп шоқып басу керек. Жоқ, әлде адам өз ойымен, санасымен, мен хақ жолда емеспін онда, жасырып жүрсем. Шындығымды айтайыншы деп айту. Сауап емес. А? Кім? Өзің айтсаш, Айса жанға өзің айтсаш деп қояды. Айта сал өзің. Енді жігіт айта алмай отыр ғой енді. Айса жан оның нәрсе айтқан жоқ. Білмеймін, біреуге өзің айтсаш дедің ғой енді. Не жайыққан, не Айса жанға айттың? Ау Айса жан? Мен негізі ол затты білемін ба өзім? Мен просто интрига кіріп кеттім, мен кішкене қорқып отырмын. Енді сенің өміріңде болып жатса білесің да, әділ бір. Айтатын ресми түрде ештеңе жоқ. Соңына дейін өтірік айтамыз. Дұрыс па? Жоқ. Менің ойымша мен айтатындай нәрсе жоқ. Соңғы 4 күнде не білдірдіңдер? Ойласаңдар ше. Секрет деп санамаймын. Нұрсұлтан араласпаш. Бізге қойылды сұрақ. Жарайды, жарайды. Осы орындықта отқан соң араласам мен. Зарина. Есі что? Ал Шах мырза. Қалайсыз? Жақсы. Өзіңіз? Керемет. Не айтарым бар? Мен пока еш айтарым жоқ. Берікті күтіп отырмын. Беріктесің бірге айтамыз. Берікті күтіп отырмын. Берікті күтіп отырсың ресми түрде. Ал бейресми түрде не айтарың бар?
Бейресмей түрде. Берік келген кезде үміткер үміттеніп Астанадан көшіп келген әңгімені көреміз. Сол кезде ұят болмай ма? Жоқ, ұят болмайды. Бүгінде көңіл күйім болмай отыр, сол Берікті ойлап отырмын. Тезірек келсе екен деп. Берікті ойлап отырсың ба, жоқ әлде басқа жанды? Жоқ, тек Берікті ойлап. Мен негізі түсіндім сен. Не түсіндің айсы? Сол болатқан нәрсені не айтқым келеді. А, демек Айса жаның бір айтары бар ма не? Жоқ, мен просто түсіндім өзіме. А, не түсіндің? Соны айтып бер. Мен шын айтсам да, мен даже білмеймін қалай басымда оны айтсам болады, дұрыстап. Сол үшін айтатын демек бір деме бар, иә? Мен оны қалай дұрыс айтуға даже білмеймін, сіздер маған подтолчок беріңіз. Мен айтамын. Нені? Мәссаған. Дилбар, микрофон айтсай, Дилбар. Микрофон айтсай. Дилбар неге тапыршып кеттің? Или может мен ошибся? Менде айтатын жоқ. Дилбар, бірден, қой айсын жоқ. Бұл блеф, олар білмейді отыр ғой, иә? Тікелей эфирде құрметті көрермен, өтірік айтудың үлгісін көрейік, сонымен. Әдетте өтірік айтқан адам осындай реакция білдіреді. Иә, Дилбар, не айтасың? Жаңада айттым ғой, мен ойлаймын ол нәрсені, білмеймін, мен жасап жатқан нәрселерімді ол секрет деп санамаймын. Егер де сіздер бір нәрсені білсеңіздер, айта салайық бәріміз. Онда неге Айса жаны тоқтаттың? Айса жаны бір нәрсе бүлдірейін деп отқан сияқты. Жоқ, Шах Мырза өзі айтып кетті ғой, жасап жатқан әңгімелерім секрет деп ойламайын деп. Не жасап жүрсің, соны айтсайшы енді. Жоқ, негізі менде секреттер жоқ. Айтатын нәрсе бар болса айтайық. Мен ат чистый ашықпын, иә. Не түсіндің жаңаға? Жоқ, ол басқа жаққа кетіп қалды, мен кішкене не в ту сторону. Қай жаққа кетіп қалды? Ол жарнамадан кейін басқа жаққа кетіп қалдым, сол үшін кішкене қайтарып. Айса жанның қолынан Дилбар болу келмейді. Жараспайды саған Дилбардың ол позициясы жеке. Қайтадан басынан бастайық. Зарина. Қалғалай. Жақсы. Айтарың бар ма? Айтатын нәрсе жоқ, еш нәрсе жоқ айтарым. Барлығы жақсы. Берікті ресми түрде күтіп жатырмын. Ертең Берік келгенде ұят болып қалмай ма? Тура қайталайық. Жоқ, ұят болмайды. Ұят болмайды. Айса жан. Мына жерде Шахмырза, Айса жан Дилбарға қарап, олар қайдан біліп қойды ол нәрсені деп айтыпатыр да. Деп айтып жатыр. Иә, біз естіп отырмыз оны. Дилбар не деп үйретіп жатыр Анса, иә? Дилбар не деп жатыр? Білмеймін, бейтіп тұр бірдеңені түсіндіріп жатыр да Айса жаңа. Негізі бар ғой. Айса, Дилбардың айтқан тілін алып қап, өзің қасқа кіріп кетесің, одан жайда сол. Қасқа кірмеймін. Менде секрет жоқ. Мен өзім керек нәрсені айта саламын. Мен негізі бар ғой, осы қатысушыларды жаңағы НТК арнасының жаңағы әріптестеріміз НТК арнасынан келіп енді бүгінгі күнде сұхбат алып кәдімгі бағдарлама жайлы бағдарлама жасап жатыр да, сол кезде мен әріптесім сұрақ қойды. Қандай критерийлер бойынша қатысушыларды қабылдадыңыз деп. Қазір мен ойлап отырмын да, қандай критерий бойынша біз Дилбарды қабылдадық. Қабылдағаныма өкінбеймін, бірақ ойлаған критерийлерім мүлдем басқаша болып шықты. Яғни, орамалды қыз қазір енді көп болды, үлгі болмағалы жобаның ішінде өзінің жүріс-тұрысымен, сөйлеген сөзімен, болмысымен кәдімгі бір хақ жолының үлгісі болсыншы деген ниетпен мен жеке басым өзім алған едім кезінде. Бірақ көріп жатқан дүниелерім ол емес. Өтірік бар жерде Дилбар бар, жасыру бар жерде Дилбар бар, интрига бар жерде Дилбар бар. Дилбар, саған сұрақ. Сен енді дінге жақын болғаннан кейін заман ақыр белгілерін білесің ғой? Айтсам бола ма? Егер де мен үлкен белгісінің бірі бүкіл әлем мұсылман болады, бірақ шын мәнінде ешкім сенбейді деген дүние бар еді. Шын мәнінде дінге инанбайды деген. Яғни орамал тағу мүмкін. Хақ жолымен жүріп жатырмын деп айтуы мүмкін, бірақ жасаған ісі оған сай келмейді деген сөз. Қалай ойлайсың? Бар ма ол белгілер қазір? Егер де мені тек орамалды қыз болғаным үшін алсаңыздар, онда мен сіздерге ренжитін едім. Себебі, білмеймін, орамалды қызды бір мінсіз адам ретінде көргендеріңізді қаламаймын. Мінің қандай? Менде қателік көп іздеген адамға. Және жоба барысында
şartlarды бузган кандай кайтерек бар? Билмейм, мен ол нерсени шартты бузуу деп санамайм өзү басым. Кай нерсени? Сиздер билетин нерсени. Кай нерсени биз билебиз? Дилбар, биз шуну керек шаршап кеттик сенин ана жакта интригаңдан барлык убакыттын барын салып атсын. Айтсайшы энди ашып, не нерсе ол? Айтсаңшы энди. Энди билген адамдар өздөрү айтсын. Билген адамдар неге өздөрү айтуу керек? Шындыгыңды өз шындыгыңды өзің айтпаған. Ой, мен ол нәрсені бір секрет деп санамаймын деп. Қай нәрсені? Қай нәрсені? Жоқ, Шах мырза, Дилбардың ойыны постоянно осындай да, жоқ нәрсені де айналтырып-айналтырып отырады, осылай уақытты созып шы. Жоқ деп ойлайсың ба? Хотя бы мүмкін бар шығар, бірақ хотя бы жаңа міні жоқ деп кім айтты деп жатыр ғой, бәрімізде де мін бар шығар, бірақ орамалдағы қыздар хотя бы мінді азырақ істеуге, істемеуге тырысады. Ал сен наоборот бізден көбірек өтірік сөйлеу, жаңағы іштей басқа нәрселерді ал, адам алдауға жатады ғой уже бұл жасырып отқандары да. Неге солай? Айсажан, сен түзелгің келмеді ғой. Түзелудің бір бөлгесі ақиқатты айту. Иә, мен ол кезде айттым ғой уже, что адам образ жизни байланысты емес. Мен қайталап сұрайын. Үміткер жайлы емес. Сен өзің түзелгің келді. Иә. Не есіңе түсті? Маған есіме түсіп отыр только бір зат. Ол Заринамен байланысты. А так менде басқа. Онда қайталайық. Зарина қалғалай. Жақсы, Шах мырза. Мен түсінбей отырмын, просто мен айтатын едім, мен түсінбей отырмын. Мен Айсажанды түсініп отырған жоқпын. Бірақ Айсажанның есіне бірдеме түсініп отыр, түсіп отыр. Айсажан өзіне сұрайық, қай нәрсе есіңе түсті? Сен дайынсың ба оған? А жігітсің ғой, айтсайшы, неге? Жоқ, мен айтамын. Айсажан қазір айтуын айтуы мүмкін ғой, бірақ сен дайынсың ба ол ақиқатқа? Иә, дайынмын. Жоқ, мен айтатын едім, есі бұл... Ерік екеміздің ортамызға түсін керек. Қайтадан Дилбар түсін. Мен просто түсінбей жатырмын. Дилбар туралы айтып жатсыздар, Зарина туралы... Жоқ, ай, сен өзіңнің ақиқатыңды айтшы, не өліп тұрсың? Просто ол редакциямен барып өзім айтқан негізі. Қой, жарайды, мұлар қазір кәдімгі жүректен кетеді ау. Жүректен кетеді ау. Мен айтып салайын, Шах мырза. Мәссаған, бәрінің ортаға шығар ақиқаты пайда болды. Так, сонымен Дилбардың айтары бар, Айсажанның айтары бар, Заринаның айтары бар. Жоқ, менің айтарым жоқ. Кенже! Мен бастап берейін онда, Зарина. Білмеймін енді, кеше емес, осыдан екі күн бұрын, кешкі сағат 9:30-да, кімнің үйінде болдың? Деп кенже әйтеуір тисе талға тимесе бұтаққа деп ұра салады. Жүректен кетеді ау, Камила. Мен білмеймін. Тоқтатамыз ау бұл дүниені. Мен Айсажанға жұмыртқа қуырған жоқпын. Сен соны қазір мен деп отырсың мына жерде. Мен айтқым келеді, Айсажан просто... Зарина, сен жаңа ғана Берікті күтіп отқан едің ғой. Мен күтіп отырмын, иә, әлі де күтемін Берікті. Айсажан маған білмеймін. Ешқандай мен үшін сен маңызы жоқ мен үшін. Менің аузымнан Айсажанның үйінде болдың деген сөз шыққан жоқ, сен өзің шығарып отырсың. Мен деп отырсың ғой, 9:30-да. Не істедің? Жоқ, ол сен қайда болдың деп қана сұрады. Неге Айсажан шықты ортаға? Чтоб вы знали, мен... Мысалға маған сондай сұрақ қойса, мен айтатын едім, үйде бала шағаммен, отбасыммен болдым. Неге Зарина боқтайды? Мысалы, қарашы ақыл, қызық болатын еді, қазір қасымда менің жарым отырып, Камила маған сұрақ қойса, Шақ, сен кеше 9 бен сағат түнгі бірдің арасында қайда болдың деген кезде, әйелім біледі, үйде болмағанды. Иә, шынымен сен қайда болдың десем, кім айтты мен Заринаның үйінде болдым деп жауап берсем, е? Иә, біртүрлі болатын еді расымен де. Мен шынымен түк түсініп тұрған жоқпын, Шах мырза. Айтатын бір сөз болды, өйткені айтайын ба, қашан сендер түк түсінбейсіңдер. Яғни өтірік айтудың өзі Дилбар айтпақшы, дұрыс айтады, үлкен өнер. Өтірік айтқан кезде әңгімелерді бір-біріне үйлестіру керек, ұйқастыру керек. Өтірік шын болып көріну үшін сол өтірікке өзің сенуің керек. Сол өтірікті құрастырам деп, миыңның бір бөлігі кәдімгі жұмыс істеп жатқан кезде екінші бөлігі жұмыс істей алмай қалады да. Сондықтан өтірікті құрастырам деп, мен қай өтірігімді айтқан едім, оны қалай құрастырам деп, кәдімгі не болып жатқанын түсінбей қалуы мүмкін шын мәнінде. Бұл психология енді, оны сен 4 жыл оқыдың. Айсажан, Дилбар, Зарина, кім бірінші? Мен... Кім бірінші ақиқатты айтады, соған жегілді деме жазамын. Мен просто бастасам кішкене ыңғайсыз болып қалады, сол үшін өздері бастаса дұрыс болады деп. Мен өз-өзіме сенімдімін, мен тек Берікпен ғана, Берікке адалмын. И мына жақта сенің қандай қатысың бар, мен әлі де түсінбеймін. Жарайды, не айтамын енді?
Не, Ну, спорласатын еще олай қыздар мен спорласпа мен негізі. Жарайт деп қоям, бірақ өз мінемнен атса айта салам. Яшах Мырза, мен шынымен де, Айса Жанға звандадым. Қыдырып қайтайық, серуендеп қайтайық, сырласайық деп шынымен де мен Айса Жанға өзім бірінші звандадым. 10-15 рет? Жоқ, 10-15 рет емес, 2 рет. Берікті күтсе дегенде, ол айтады маған, Берік қалада емес. Енді өздеріңіздер ойлаңыздар. Берік менің үміткерім, ал сен мен досымсың. Жарайт, жарайт. Сен өзің просто басқаша қабылдап қойған сияқтысың, бірақ білесің ғой мен Беріктік күтіп жүрмін. Жарайт, жарайт. Досыңа 10-15 рет қайта-қайта хабарласып, кездесуге шығайық деп жалпы дұрыс па? Көп, білмеймін, дұрысымен шығар кейбір адам үшін. Айсажан, қашаннан бері сенің досың болып кетті Айсажанның жоба? Ол Дүлбардың досы еді ғой вообще. Жақында ғана. Сен Дүлбардың досына, неге сенің досыңа тиіседі? Жоқ, бұл жерде Зарина мен Айсажан әңгімесі болса, Дүлбар сен неге тыпыршисің, мен соны түсінбеймін. Или сен білесің ба бұл ақпаратты? Басқа айтатын зат менде жоқ, басқа құпиялар жоқ. Жоқ, сұраққа жауап берші, сен білесің ба бұл ақпаратты звондаған? Жоқ, просто Айсажан қазір мен қазақша дұрыс сөйлемеймін дейді, бір андай ауыр-ауыр нәрселер айтып тастайды, сол үшін айтып жатырмын да, ойынды жинақта деген сияқты. А так менде айспен бір байланыс ешқандай, бұл екі неде. Жоқ, жерде 24 адам ақмақпыз, сен ғана ақылсың ба, Дүлбар, мен түсінбедім. Жоқ, Дүлбар мен Зарина бір үйде тұрады ғой, мүмкін Дүлбар Заринаға звондады деп, звонда шақыр деп айтқызған шығар. Зарина қазір мойындай сал, өткенде меруерт сияқты, маған негізі солай айт деген, сол кезде мойындай салдым, жансаяның жабу үшін деп, отырмай ертең. Сразу айта сал, Зарина, мен саған айттым ба, айсқа 10-15 рет звонда деп мен айттым ба? Әрине, Зарина қазір жоқ деп айту керек, бірге тұрғанда. Мен екеуінің Заринаның оған звондап кездесек деп шақырған, мен қазір естіп отырым. Дүлбар екеміз бірге тұрамыз уақытша қазір. Мен Дүлбардың көзінше Айсажанға звондадым, я шынымен де, бірақ Дүлбар айтқан жоқ маған. Қалай Дүлбардың көзінше? Дүлбар білмеймін деп отыр. Білмеймін деп отыр. Ну, естімей қалған шығар. И мен Айсажан екен білмеген шығарсың, но мен сен көзінше звондадым. Көзінше болғанда мен көрген жоқпын. И мына Айсажан дегенге звондадым. Я, оны көрген жоқсың. Мүлде көрген жоқ. Я, бірақ естідім. Сонымен басынан бастайықшы, Дүлбар. Қандай айтар ақиқатың бар? Негізі ақтарсақ айтатын ақиқат барлығында бар, тек маған ғана қадалудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Айсажан, еркек болса да айта салмайсың ба? Мен білмеймін, айтатын едім, білмеймін мен. Дүлбар, сенің қандай ақиқатың бар? Айта сал, жеңілдеп қаласың. Айсажан? Сөз жоқ. Бұл ақиқат толығымен айтылды ма? Зарина, сенің айтар не ақиқатың бар? 5 минут бұрын сен ештеңе айтпаймын дедің. Содан кейін осыны айтамын, басқасы жоқ дедің. Просто мына оқиғаны Айсажан осылай қабылдайды деп ойламадым. Қалай қабылдайды? Не қабылдайды? Не болып жатыр? Үйлендіретін алаңда, махаббат алаңында. Жарнамадан кейін өз еркімен мойындамаса да ортаға шығып мойындатқызамыз. Алыстамаңыз. Шындық айтылу керек деп едік. Біздің қатысушылардың 90% тыпыршып, орын таппай, кінәні бір-бірінен іздеп, тапқандары мен білмеймін, не туралы әңгіме айтылып жатыр деп, Дүлбардың кейіпін танытып жатыр. Сонымен Зарина Айсажанға хабарласқан екен 10-15 рет кездесейік деп. Деген ақпаратты әуелі жоқ деді, содан кейін бар болды, соңы бірдеме түсінді. Бүйтейікші, өмірдегі ең қиын дүние және ең оңай дүние ол шынайы болу. Неге ең оңай? Өйткені шынайы болған кезде жасыратын ештеңең жоқ, ешкімнен ұялмайсың, өзің қандай барсың, сондаймын деп өзіңді көрсете аласың. Бірақ неге ең қиын? Өзің белгілі бір образдарды тағып алып үстіңе белгілі бір дүниелерді, жауапкершіліктерді алып ап, соған сай болмасаң. Бітекші, соңғы мүмкіндік шынайы болуға, ақиқатын айтам деген жан ортаға шықсын. Ортаға шықсын, жауап берсін деген жоқ. Ортаға мен өтірік айтудан жалықтым, қандай бармын, сондай мын деп
мойындап, өзінің ақиқатын мойындап, жеңілдеуге соңғы мүмкіндік. Ақиқатын айтам деген адам микрофонға сөйлеп емес, ортаға шықсын. Жо, Айсажан, Шерхан. Я мен. Ақиқатын айтам деген азамат басқа жоқ па? Жоқ қой, жоқ, е? Бір. Жоқ, екі. Шақыра салсаңдар дұрыс болады. Өз еркіңмен шықпайсың. Үш, жарайды. Шерхан келді ортаға. Қош келдің, Шерхан. Қош көрдік. Баршаларыңызға, жаңағы ар жақта телевизордан көріп отырған баршаларыңызға ассалаумағалейкум. Негізі былай бастайын, осы жобаға келген кезде, кастингке келген кезде шындықты айту керек болатын. Бірақ мен жаңағы өткен өмірің махаббат туралы. Мен енді бір нәрсені ғана жасырып қалғам. Ең әуелі осында бәріміз бірге жасап жүрген редакция қауымына, мында отырған қатысушылар, бауырлар, қарындастар және де жүргізуші сіздерден тұрып ең әуелі бір кешірім сұрап алайын деп отырмын. Я, кешіріңіздер. Себебі қазір себебімді айтам. Мүмкін мен осы жобаға келгеннен өзі жобаның басталуы бір айдай болып қалды. Сол себепті мен ашылып өз пікірімді дұрыс жеткізе алмай жүргенімде себеп сол шығар деп ойлаймын. Пікір дұрыс жеткізбеуде ме мәселе, жоқ әлде енді арнайы жасыруда ма мәселе? Сол мына жерде кеудемде тұрған нәрсені мен өзім бәрібір тұрады да, мына жаққа келесің, айтсам ба екен, айтпасам ба екен, айтсам ба екен, үйге барып жатып ұйықтайтын кезде де ойланамын, айтсам ба екен, айтпасам ба екен деп. Сол енді бүгін үй жинап шықтым. Ол орны бөлек қой. Жоқ, әзіл мен кенже мына жерде бір айта кетейін деп отырмын. Дилбар мен Айсажанның көзқарастарына қараңыздар. Жалпы ортаға шықпағанымыз дұрыс болды деп отыр ғой. Иә. Содан неше күн ойланып жүріп үйдегілерге анама звондап, қарындасыммен ақылдасып осы мәселені айтқанды жөн көріп отырмын. Бәлкім осыдан кейін мен ашылып кетермін деп ойлаймын. Неге өтірік айту керек еді? Бұны жасырған себебімді қазір айта кетемін, иә. Жоқ, неге өтірік айту дұрыс жол болып таңдалды? Яғни бір логикасы бар ма оның? Мен өтірік айтуым керек өйткені деген. Бұл енді мысалы жарайды, Дилбар оны қазір ашық айта алмайды өйткені орамалы кедергі. Сен айтшы, орамалың жоқ қой басында. Неге өтірік айту керек адам? Бұл мәселені негізімен үміткер келген кезде түсіндіріп айтайын ба деген, бірақ үміткер осы уақытқа дейін келмегеніне шүкір деймін. Негізі келмей тұрып мен өзім жасырып үміткер келу үшін белгілі бір талаптарыңды жаңағы қойғанда мықтысың. Бірақ өзіңнің кім екеніңді таныстырғанда үміткерге не үшін өтірік айту керек? Бұл үміткер келген кезде таныстырайын деп сол кезде айтайын ба деген, бірақ яғни үміткер белгілі бір адамға келеді, белгілі бір ақпараттарды білмей. Ал сен тосын сый дейсің, е? Ол да дұрыс емес негізі менікі. Ол да дұрыс емес емес, ол дұрыс емес, ол да емес. Мен дұрыс емесім. Айта берейін, Шахмырза. Жалпы осыдан 10 жыл бұрын, артқа өмірімді шегіндірсек, 10 жыл бұрын 2013 жылғы кезінде мен бір қызбен жүріп жүрген кезде, жалпы сол қызбен заңды түрде некеміз қиылған. Бірақ енді иә, бізде той болған жоқ. Және де жай қағаз ретінде некеміз қиылды. Ол неке ұзаққа созылған жоқ. Бір екі айдай ғана болды ғой. Сол себепті бұл тақырыпты мен қозғағым келген жоқ. Өйткені ол қызға да кесері тиіп кете ма деп сол себепті қозғамадым. Яғни сенің ойыңша жаңағы Forbes тізімінде жүрген миллионерлердің әйелдері мен жаңағы көңілдестері жайлы қандай ақпарат білсе, елдің барлығы 17 миллион қазақ Шерханның қандай қызбен байланыста болғанын жатқа біледі. Сондықтан кесірі тие ма?
Жоо, мәселе емес. Содан кейін бір нөміріне араласқым келген жоқ енді. Қашан қалай араласасың? Бұл сенің өмірің ғой. Ол жағдайда енді ол қыздың тума туыстарының бірі біледі, бірі білмейтін шығар, кім біледі. Бірақ екеуінің қарым-қатынаста болған білетін адамдар содан кейін, бұл қызбен үйленгенін үйленіп үлгеріпті ғой деп біліп қояды деп қорққан шығарсың. Мен негізі жалпы ар жақта көріп отырған көрермендер, кейбір туысқандарым бар, өнер жолындағы достарым бар, былай араласатын достарым бар. Жалпы мен танитын кісілер ар жақтан көріп шок болып отқан шығар, уже жаман пікірлер кетіп отқан шығар. Иә, расымен де сондай бізде балалық шақпен болған нәрсе болған. Ол енді балалықтың буымымен жаңағыдай жастық шақта бір барып некемізді қия салдық та, жаңа той ештеңке болған жоқ, бір екі айдай ғана созылды ғой шыны керек. Бүкіл ойың, әр айтқан сөзің елдің ойы. Содан қорықтым. Елдің ойына қаншалықты тәуелдісің? Содан қорықтым шыны керек Шахмырза. Елден сұрайық. Біздің Шерхан ажырасқан екен. Басына қанша мүйіз шықты? Жоқ шыр. Түр өзгеріп кетті. Ойбай енді қалай өмір сүреді? Е, ажырасқан екен ғой. Я, соны айтам да, неге оны жасырдың деп ше? Не бопты деймін да, мен де ажырастым, екі балам бар, например, келдім ғой, барлығын айттым ғой. Зато ішіндегі жеңілдеп қаласын, оның не жамандығы бар, сен даже тұрмағансын, тойда болмаған, просто заң жүзінде қателік болып қағанда, бірақ сол кезде білмеймін енді тұрмағам деп отыр ғой. А сен білесің бе, той болмаған? Тұрмаған. Маған негізі айтты болғанда, сіздерге айтқан. Мен сен біле тұра жасырдың. Жоқ, сіздерге айтқан күн айтты. Жоқ, сіздерге айтқан күн айтты. Мен айтам да, неге жасырдың деймін да, несі бар оның, несі бар, біз бірге тұрдық, бала да бар бізде, сенде тек қана ЗАГСте болған, білмеймін ақымақ болғам деп өзі де қатты өкінеді, тағы да ол ақиқатты мойындағысы келмейді, қатты өкінеді, прям қатты ошибка деп ойлайды да өзі, сол жасырғысы келеді барлық адамнан, айтып жатыр да ешкім білмейді. Сен қараш, жобаның басталғанына бір ай уақыт болды. Мен соны айттым ғой енді сол кезде, мен де енді біліп отырмын ғой. Жоқ, бір қателігі неге біз ақпарат келген кезде ғана мойындайды, неге алдын ала мойындамасқа сол қателікті? Енді соны айттым ғой мен, неге айтпайсың, неге алдын ала айтпадың деп ше, сенің кесірінен қазір барлығымызда айтылмаған сондай бір үлкен ақиқаттар бар болуы мүмкін деп ойлап қалады барлық халық. Сенің дұрыс емесің сразу айтпағаның негізі. А так ода не тұрған ештеңе жоқ қой ода тұрған. Енді келетін үміткердің уже күдігі болады да, яғни бір жасырған бір ақпараты болса, келесі жол тағы да бір ақпараты бар шығар деген. Жоқ, кенже, бұл жерде осы мәселе болған, мен жаңа Күмісайға айтқам, я, өйткені қалай жеткізсем болады деп. Мен шыны керек осы уақытқа. Неге ұялып отырсың? Қалай болды бұл жағдай? Білмеймін, ұят сияқты. Мен өйткені туысқандарымда жаңа аралас жүрген достарымда, бізде группа бар, Камри клуб деген, алдында бір жіберіп отыр екен, сен ажырасқансың ба деп. Мен оларға жоқ, жоқ деп қоямын да, сол себепті кішкене ұяламын. Неден? Сол жаңа ажырасқан деген аттан. Бар болғаны бір екі ай ғана болған нәрсе. Шахмерім мырза, оның айтуы бойынша енді қызды алдап кеткен ғой, получается. И өзін алданып қалған деп сезінеді. Ол саған бірдеме айтты. Біз әлі ештеңе естіген жоқпыз. Не, қалай болды бұл? Бұл жағдай сол жүріп жүрген кезде балалықтың буымымен болған нәрсе, қателік. Сен балалықтың буы, ақымақтық, анау-мынау деген жалпылама сөздермен жаппашы. Қалай болды нақты? Ненің буымен, не істеп емес, қалай болды? Қанша уақыт ол қызбен байланыста болдың? Жарты жылдай ғана байланыста болдың. Не себепті бұндай шешімге келдіңдер? Не себепті тоқтады? Не себепті туысқандар білмейді? Бәрін түсіндір? Жоқ, қыз туралы мәселесін айтпай қояйын, өйткені қызға кесері тиіп кетеді деп ойлаймын. Сен қыздың атын айтып тұрған жоқсың ғой? Қанша уақыт бірге болдыңдар? Шақ мырза, олай керек жоқ. Мен өзімнің қателігімді мойындауға келдім. Осы жерде мойындасам деп отырмын. Тұра тұр, бұл жерде шарттарды мен қояйын, иә? Иә. Жаман үйді қонағы билейді дейді ғой. Мен жаман үй болғым келмейді. Сонымен қанша уақыт қызбен байланыста болдың? Байланыста жарты жылдай болдық. Жарты жыл қызбен жігіт болып жүрсіңдер. Иә. Үйленейін деген шешім қабылдайсың. Үйленейін деген шешім қабылдап, барып заңды түрде некемізді қиямыз. Ата-анамен таныстырмайсың? Ата-анамызбен таниды. Таныстырды, ресми түрде таныстырдың ба? Иә, таниды. Болашақ келіндеріңізді? Иә, таниды. Қыздың үйіне құда түсіп бармайсың? Жоқ, жоқ. Неге? Енді біздікі екі ай ғана созылды ғой, тез. Екі ай ғана созылғанын сен әлі білмейсің. Сен әлі ұсыныс жасадың. Неге қыздың үйіне құдалықпен бармайсың? Ұсыныс болған жоқ қой, бізде жаңағы айтып отырмын ғой. Бардық. Неге? Некемізді қидық.
Одан кейін сен қайтадан сразу ажырасуға қағаз берді көзі қағазды берген. Сен сонау қарауылдан, Абайдың кіндік қаны тамған жерден келіп отырсың. Ол жақта қазақтың дәстүрі деген саф түрінде сақталған бір өңір. Өзім бір адамдай білем оны. Ал енді маған айтшы осының логикасын. Мен бір қызды ұнаттым. Оған үйленгім келді. Мен не істеймін? Барам да құда түсем. Енді сен орыссың ба, тәжіксің бе, өзбексің бе? Сен қазақ емессің бе? Қазақсың сәріп салты сондай. Неге үйтіп жасалады? Мінезім жараспады екеміздің. Соны түсіндік те екеміз. Сен яғни үйленуге ұсынысты ажырасу үшін жасадың ба? Жоқ, ондай емес. Мінезің жараспады деген не деген сөз? Енді қыз жақтан да тараптар бар, мен жақтан да, екеуміз екі жақтан да. Мен не үшін ажырастыңдар деп тұрған жоқпын. Неге қыздың ата-анасының алдынан өтпедің? Енді бұл қыз туралы мен айтпай қойшы, шыны керек. Біреу қыз туралы айтып тұрған жоқпын. Неге сен қыздың ата-анасының алдынан өтпедің деймін? Сен қыз емес. Білмеймін, сол кезде балалықпен болған нәрсе шығар шыны керек. Мен өтіп кеткен өмірім. Балалықпен не болады енді? Үйленем деген жігіт әкесі ата-анасынан рұқсат сұрамаушы ма еді? Қалың мал төлемейді. Жас болған ғой, екі жас. Жақсы көрген бір-бірін. Сонымен жүріп-жүріп кеттік. Некемізді қиямыз ба? Қиямыз. Барғанда қиып тастаған. Деген дүниеге сенгім келеді, бірақ мен мысалы айтып отырмын ғой, негізі білім деген адамды көп заттардан сақтайды, қорғайды. Қазір сіздер, сен қай жыл болды? 10 жыл бұрын дедің? 10 жыл бұрын, 2013-те ғой. 1 жыл болды, үйленуге деген ұсыныс, екі жақ өтініш толтырған күннің өзінде, екі апта қарастырылады тек қана. Содан кейін барып тіркеледі. Ал 10 жыл бұрын, ол екі апта емес, ол бір-бір жарым ай қарастырылатын. Яғни бұл дүкенге кірдім, төпіре ала салдым деген сияқты әңгіме емес. Бұл кәдімгі барып, өтініш толдырып, оны ресми рәсімдеп, бір жарым айдан кейін қайтып келесіңдер деп, содан кейін барып, қолыңды қойып, неке қию куәлігін алу үшін үлкен процестермен жолдардан өту керек. Соңынан бір шама документ жинау керек. Яғни бұл кездейсоқ болатын жағдай емес. Байқамай үйленіп қойыппын деп айта алмайсың. Жоқ, үйдегілер біледі, бәрі біледі. Үйдегілер біледі деп. Біледі, біледі, иә. Үйдегілер қазір шок болып отыр деп. Жоқ, енді білмейтін адамдар шок болып отырған шығар дедім. Мен үйдегілерді айтқан жоқпын. Ал енді үйдегілер сонда не деді? Яғни тыныштық па сенікі? Неге жасырын үйленіп отырсың? Неге қыздың үйіне барып құда түспейміз біз? Неге құдалармен таныспаймыз? Неге бет ашар той жасамаймыз? Неге неке қимаймыз? Сол тойға дейін барған жоқ. Некемізді мешітке барып қиған жоқпыз. Ондай нәрсе болған жоқпыз де. Шыны керек. Арада баламыз жоқ. Отыр ғой. Бізде мынадай бір жағдай болды да. Мен студент күнімде Шахмырза қазір түсінбей отыр ғой. Түсінбей отқаны расымен де ол дұрыс негізі. Түсініксіз жағдай. Бірақ өз басымнан өткен, бұл оқиғаны естіген біздің жаңағы бұрын бір ресторанда жұмыс істеген студент күнінде, және сол ресторан администраторы бір күні келіп, балам өзінен өзі барып, неге сен қиып тастапты бір қызбен деп, кәдімгі иттің баласы деп ашуланғаны бар еді. Сол кезде біз таңғалғанбыз, қалай сізге айтпай, ешкім білмей. Енді қазіргі жастар сондай деп ашуланып жүрген. Енді сондай жастықтың буымен жасалған қателігі болып тұр ғой. Бұл жерде Шерханға 100 жерден неге үйтіп жасадың десе, ол жауап бере алмайды. Қазіргі ақылы болса, жасамас еді оны. Ол 10 жыл бұрын болған дүние. Сол. Жоқ, балалықпен десек, кешегі Димаштың үміткерін айтуға болады да, балалықпен жасады деп Кристинаны. Бірақ одан кейін мен білуімше, негізі кез келген неке қиятын мекеме болсын, мешіт болсын, ата-ананың разылығы болмай тұрып, некені қимайды. Ал сен ата-анаң білмейді деп тұрсың. Білет деді. Білет, білет, бәрі білет. Білет, білет. Жоқ, мен менің мені танитын достарым жаңағы араласатын достарым бәрі білмейді деп жатырмын да, соны айтып жатырмын ғой мен. Қыздың ата-анасы не деді оған? Ол жағын білмеймін мен, қыздың ата-анасын. Жоқ, сұрамадыңыз. Бұл жерде қыз туралы әңгімені қозғамай қояйық, иә, Бекіш. Біреуге кесір тиіп кетсін керек. Бұл жерде Шерханда жеке қыз туралы қозғап отқан жоқ қой, қыздың ата-анасы қалай, оған қандай көзқарасы болды? Мен қыздан сұраған жоқпын ғой, не болып жатыр ол қыздан? Қалай сен сұрамайсың, сен сол адамға үйленіп тұрсың да, өміріне қызығушылық танытпадың ба сонда? Не үшін үйлендің? Не мақсатпен үйлендің сонда? Иә, неге шұғыл үйлену керек болды? Білмеймін шын. Бір жағдай болып қойдың араларында. Шахмырда енді біз жақсы көрген қызым, иә, бірге жұмыс. Тұра тұр, бәлкім сендер бір заң шеңберінде белгілі бір бонустарды алу үшін үйленген шығарсыңдар. Ондайлар да бар. Жоқ, ондай
Мысалы, неке кыйып алып, содан кийин жас отбасы бағдарламасы мен пәтер алу үшін үйленетіндер бар. Жо, ондай мәс, ондай мыйға кіріп шыққан жоқ ол кезде. Ол кезде біз айтып тұрмын ғой, кіріп шыққаны абзалырақ еді, өйткені ол жақта бір қисыны бар да. Ата-анасына барып танысу мина кіріп шықпаған қайдағы жас отбасы бұл бағдарлама мен үй алу шақ мырза. Енді иә. Ештеңе ойламаған ғой бұл кісілер. Мүмкін Камила ханым Шерханның аңқаулығын қыз пайдаланып бір пайда көргісі келді ма Шерханнан? А қыз қандай пайда көруі мүмкін? Қандай пайда көрді? Ажырасқан деген. Білмеймін, Шерханның өзінен сұрайық та. Білмеймін, енді ол кезде пайда көретін емес, ешқандай жұмыс. Қалай таныстың? Ол қызбен официант болып жүрген кезде танысқанбыз. Әріптесің еді. Иә, иә. Официанттардың жастар ғой, біздің елде даяшы болып кім жұмыс істейді? Жастар жұмыс істейді, студенттер жұмыс істейді. Сол кісінің баласы емессің бе деп кәдімгідей сол кісінің баласы болып шықсай. Соншалықты ақымақ боласың ба деймін да, ЗАГСке бара салатын. Негізі осы мәселені енді мен қалада жүрген кезде ұсынысты кім білдірді? Барып рәсімдейік деген. Қыз білдірген сияқты ғой Шахмырза. Сендер неге ол үшін жауап бересіңдер? Ұсынысты екеуміз екі жақтан ақылдастық, екеуміз ақылдастық. Тоқта, кім ұсынды? Мен ұсындым. Сен ұсындың? Yeah. Неге? Жақсы көрдің бірге. Ары қарай өмір сүрейік бірге. Құдайдың құдалығы жазбайды, неге ата-анасына бармайды? Енді бұл ол да жақсы көру ғой. Бір киноның ішінде өмір сүріп жатырмыз деп ойлаған ғой жастық шақта, сол ғой. Бітті, кеттік, үйленеміз, соңына дейін боламыз. Иә, yeah, иә. Yeah. Деген сияқты барып рәсімдеп тастаған ғой, содан кейін мүмкін ата-анасына айтқан шығар. Мен сұрақ қойсам бола ма? Қазіргі жағдайда жастар неғып тез үйленеді? Может быть. Қазіргі таңда емес, 10 жыл бұрын болған. Қазіргі жастарға 10 жыл бұрында мысалы, негізі қыздың семьясы ятқа қалмау үшін қыз екі қабат болып қалды ма? Может быть, содан кейін тез үйлендіңдер ма? Жоқ, бізде арада жай ондай қатынаста болған жоқпыз. Жүрген кезде де ондай болған жоқпыз. Мен вообще негізі көп ситуациялардың бәрі сол себебінен болады ғой негізі. 2 ай тұрдыңдар сіз. 2 ай тұрдық, иә. Шахмырза, мен сұрақ қоя кетсем болады ма? Жоқ, бөлек емес, бірге де тұрдық. Шахмырза. Жоқ, енді ата-анадан бөлек, екеуің бірге тұратын. Иә, ол кезде ата-аналар мен үйленіп алып, екеуің бірге пәтерде жүрдік. Шахмырза, біз айттық қой, мен өзімді ең алғаш таныстырған кезде ауылда тұрамыз деп. Ата-аналарым ауылда тұрған ол кезде мен студентім, жаңағы официант болып жұмыс істеп жүрген кезде, сол кезде ол кісі жаңағы бұрынғы қызым, ол да студент қой. Квартира тұрады, соны бірге екеуің бірге пәтер жалдап тұрады. Иә, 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 жүрді. Бірге. Иә, иә. 2 ай. Не болды сонша? 2 айдан кейін суып басты. Соны айтам, не болды деп қой. Екі айдан кейін. Неге екі айдан кейін? Аттоның да алаға шатындай не себеп болды? Енді бұл жерде енді айтып тұрмын ғой, біреудің айтып, біреуді кінәлағым келмейді. Екі жақтан да бір балалықпен бүйтіп қателіктер болған шығар деп ойлаймыз. Менің өмірім емес, ол кісі түсінді, менің болашақ жарым емес екен. Содан екеуміз екі жаққа кетіп қалдық. Үйленіп алған. Біреуді енді кінәлап мына жерде айта алмаймын. Қыздың жасы нешеде болған? Қыздың жасы ол кезде 18-де, мен 19-да болдым. Мен айтайыншы, Шерхан, маған бір ақпараттар келіп еді. Шерханның үйленген жайлы және де әйеліне қол көтерген жайлы. Сол үшін кетіп қалған. Иә, ол өгізде сен Инстаграмда истористан көрдім ғой мен. Иә, иә. Сол кезде мен саған попросить еттім ғой, звондап. Иә, өшіріп өшіре саласың ба деп. Содан кейін мен келдім де өзімнің пікірімді осы жерге айта бастадым. Жаңағыдай Күмісайдан келіп сұрадым, қалай істесем болады, қалай етсем. Үйдегілерге звондадым. Үйдегілерге иә, қол көтердім, иә. Шерхан, ол комментарийді кім жазды деп ойлайсың? Ол комментарий жау алыстан келмейді, жақыннан келеді дейді ғой. Сол біреу жақыннан. Танитын біреу әдейі менің көре алмай отырғаннан кейін осылай істеп отыр ма? Кім білетін еді екеуіңіз? Жоқ, бұл енді қарап тұрсаңыз 10 жыл өтіп кеткен нәрседен неменеге қозғалады? Жоқ, неге қыздың өзі шығар? Қыздың өзі емес па, білмеймін даже. Білмедім честно. Қол көтерген кім? Жоқ, ол отсыңдар бір Қазақстанда вообще болмайтындай. Қол көтерген мәселе туралы айтып кетейін. Қолды неге көтереді қыздарға, жігіттер? Өйткені қыз жаңа бір рет айтады, көзге шөп салатыны бар, тыңдамаса ол бір айттың, екі айттың, үш айттың естімесе ол. Енді шөп салу болды ма не? Жоқ, ондай нәрсе болған жоқ. Онда не үшін ұрдың? Жоқ, вообще деймін да, айтып жатырмын да. Сен вообще емес, өзіңдікін айт. Қызды не себеп шығардың? Шерхан, сен мында 19 миллион халықтың алдында айтып жатсың, қызға қол көтердім. И қазір телевизордың артында отырған жігіттер ойлайды, сен спокойно, значит, қызға қол көтеруге болады деп, сен соны ойламай жатсың ба? Спокойно емес, мен айтып тұрмын ғой, оның бір айтқан, екі айтқан, үш айтқаннан кейін тыңдамаса. Даже если 5 рет, 10 рет айт, сен жігіт болғансың, сен қызға қол көтермеу керек. Сен қазір жігіттерге прям такой добро беріп жатсың. Нәзік бас дейтін жігіт Шерханның аузынан шыққан сөзге қарап, әйеліне қол көтермейді.
Оның мәселелері бар ғой. Жігіт. Сонда ертең үйленгеннен кейін де, үш айтқаннан кейін түсінбесе ұрасың ба? Жоқ, ондай емес. Шақмырза. Осы қызық сендер әйелді ұрған кезде бірдеме қылт ете қала ма миларыңда? Яғни мен қазір ұрдым, енді ұрмаймын деген сияқты. Өйткені мына жақта ұрдым және ұрамында деген ешкім жоқ. Жігітсің ғой, бір позицияны ұстандың ба, өмірің соңына дейін ұстанбайсың ба? Неге ұрдың? Онда ұрған екенсің, неге ұрмайсың енді? Қазір ол жас келді ғой, кезде балалықпен болған нәрсе шығар бәрі. Қазір 30-ға келіп бәрін түсіндік. Не түсіндік? Махаббаттың барлығын, жаңағы қызға деген сезімді, өзі көз қарасымыз, оны-сонды білетін адамбыз ғой. Шыны керек. 30-ға келіп бізде көп нәрсені түсінеміз ғой, Шах мырза. Мен 19 жаста қандай болдым, түсінігім қандай болды? Қазір қандай? Екеуі екі түрлі адам, екеуі екі түрлі Камила. Мүлдем. Жаңағы нәрсені, кеуде деген нәрсені соны айта алмай жүргенімше, енді мен айтып кішкене болсын жеңілдеп отырмын. Бірақ не айттың? 18 жасымда, болғанымды айттым. 19 жасымда мен барып некемді қидым ресми түрде. Мұсылмандық неке емес? Мұсылмандық емес, қағаз түрінде. Ресми түрде ЗАГС-те некемді қидым. 2 ай тұрдық, кетіп қалдық. Ешкімнің хабары жоқ, ол қыздың ата-анасы жоқ, ол қыз ауадан түскен бірдеме, жаңағы басқа ғаламшардан ұшып келген, ешкім сұрауы жоқ қыз екен. Жоқ, ата-аналары бар. А, бар ма? Бар, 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 бар. Қайда жүргені белгісіз онда. Қалай елестетші? Бұл негізі Шақ мырза, ұру туралы айтасайшы, өтініш. Негізі ұратын еркектер де бар, ұрмайтын еркектер де бар да. Негізі ұратын еркектерді ұрғызбауға жол бермеу ол қыздың қолында деп ойлаймын негізі. Күнде қызды кінәлай бересіңдер, сендер ұл болған соң сабырлы болу керексіңдер. Енді қыз айғалап атса, енді бірге қызбен бірге айғаласып тұрып тұрасыңдар ма? Жігіт болған соң кішкене сабырлы болу керек. Қыздар біз айта береміз, сөйлей береміз, енді жынды мен жынды болмайсыңдар. Нәзік, қыздар бар, еркектің жаңағыдай қол көтеруге жеткізетін қыздар да бар. Шәңк-шәңк етіп еркектің қытығына тиетін де қыздар бар, жаным. Қанша рет шәңкілдесе ол... Жоқ, нәзік, ол біз болмасақ та. Қол көтермеу керек. Камила, сен қазір осы позицияны ұсталып атсың, сен қаншама халыққа сондай пікір қалдырып атсың. Қазір жігіттер бір қыз бір сөз айтса да болды, ол маған былай сөйледі, чәңкілді, значит, мен оны ұру керекпін деп. Сен осындай қазір жаман ойлар беріп атсың. Вы должны всегда басқа позицияны ұстауға. Жарайды енді, әр адам өзінің еркін. Мысалы, мен бүйтіп айтатын едім. Көп қыздар қол көтергенге шыдайды, сол себепті ұрады оларды. Бірақ мен менің өз еркім ғой, иә, бұл ақпаратқа сену, сенбеу, қабылдау, қабылдамау. Енді ортаға шығып өз шындығын айтып жатыр. Менің ойымша ақтаңдақтары көп бұл әңгіменің, пробелдері көп. Яғни бір ақиқат айтылды, 102 ақиқаты айтылған жоқ деп ойлаймын бұл мәселеде. Және әлі де, яғни бір ақиқаттың шет жағасын меруерттің сторисінен шыққаннан кейін келіп мойындаған жағарсың. Әлі де сен өзіңді өз алдыңда мойындап тұрған жоқсың. Сен өзіңнің алдында өзің шынайы емессің. Және ертең өмірден адасатын болсаң, дәл осы себептер үшін ғана адасасың. Өйткені сен үшін, Шерхан, сенің кім екенің маңызды емес, сені кім қалай көргені маңызды. Және бұл адамды адастыратын бірінші фактор. Мен жайлы шалқар не ойлап қалды деп өмір сүретін болсаң, шалқардың ойы құбылмалы, Нұрсұлтанның ойына ұқсас емес. Нұрсұлтан мен жайлы не ойлайды деп өмір сүрсең, онда 40 түрлі бірдеме боласың, ботқа боласың бір сөзбен айтқанда. Мінез емес, ботқа болады сенікі. Ал сен өзіңнің алдында өзің әлі де толық ақиқаттарыңды мойындап бір. Мойындадым, енді түзелемін деп айтып тұрған жоқ сияқты, бірақ келіп ортаға ақиқатын айтты, өзі келіп мойындады. Жарнамадан кейін үміткерлер жауған күн деп едік, соның дәлелін көрсетейік.